Алматыда 150 демалыс орталығы балаларға арналған тегін бағдарламаларын ұсынды. Жасфест, жастар фестиваль аясында ата-аналар өз үй маңынан қалаған үйірмені таңдап, оған жазылуға мүмкіндік алды. Шараға 3000-нан аса адам қатысты. Толығырақ тілші Жадыра Омаржан тарқатады. Қолөнерші Мұрат Иденов балаларға пластилиннен мүсін жасауды және сурет салуды үйретеді. Өнер десе ішкен асын жерге қояды. Бүгінде өз балашағасы да осы саланы меңгерген. Ал ұстаз қол астынан түлеп ұшқан шәкірттерінің алды колледжге түскенін айтады. Сурет салуды ұнатқан оқушылары болашақ мамандықтарын өнермен байланыстырыпты. Бұл жердегі мақсатымыз балаларды үйірмеге шақыру. Бұл жерде бізде сурет мүсініміз бар. Сол тегін оқытып үйретеміз. Бұл мың бұралған бишілерді дайындайтын орталықтың өкілдері. Костюмдері көздің жауын алады. Алатау ауданында бұл үйірме ашылғалы 100-ден аса тәлімгер би билеуді үйренген. Тең жартысы өздеріне костюм тігуді меңгеріп алыпты. Қазір мұнда 1000-нан аса ұлттық нақыштағы костюм қоры бар. Біздің орталықта біз өзіміз қыздардың барлығын биге үйретеміз. Растяжка барлығы болады бізде. Және де өздеріне сценаға билеу үшін киімдерді біз өзіміз тігуді де үйретеміз қыздарға. Ине жіпті қалай дұрыстау. Мына көйлектердің бәрін, ана көйлектердің бәрін қыздардың өздері өз қолдарымен үйретеміз де соларды өздері тігеді. Ұйымдастырушылар фестиваль арқылы Алматы тұрғындарына тағы бір мәрте тегін үйірмелердің бар екенін көрсеткісі келген. Ата-ана баласының қалауына қарай кез келген секцияға тегін жазылуға мүмкіндік алды. Бос уақытын тиімді пайдалансын деген мамандар тіпті заманның ағымына қарай жаңа үйірмелерді ташқан. 150 демалыс орталығында 350 секцияға дейін қазір ашылған. Бірақ енді әрдайым бір секция ашылады, бір секция жабылады деген сияқты жаңағы жастардың талабына байланысты біз өзгертіп отырамыз. Мысалы, қазіргі таңда соңғы бір айда біз енді TikTok қазір тренд болып жатыр, сондықтан біздің идея әр орталықта бір-бір TikTok орталығын ашсақ. Фестиваль аясында шеберлік сыныптары да өткізілді. Бұл тәлімгерлерге ұсынылған үйірмелер ішінен ұнағанын табуға мүмкіндік береді. Жадыра Омаржан, Жақсылық Тілепберген, Алматы телеарнасы.